Достар, менімен бірге қазақша 100 сөз сөйлеп үйрен. Алма, акула, ағаш, ара, ақша, аққу, ана, аю, ата, айна, ат, ай, әже, әтеш, әке, банан, бұғы, бояу, бал, бақа, балық, бесік, балапан, гүл, домбыра, дәрігер, диван, динозавр, дабыл, дельфин, дүрбі, етік, ешкі, есік, ермексаз, есек, жастық, жылан, жүзім, ит, ине, инелік, йогурт, кітап, кит, картоп, кірпі, кесе, көбелек, кеме, күрек, күн, кереует, қолшатыр, қасқыр, қарбыз, қой, қияр, қоян, қасық, қуыршақ, қызанақ, лимон, мысық, май, маса, мүйіз, маймыл, нан, ожау, орындық, өрік, пышақ, пицца, піл, пойыз, пияз, пәлте, робот. Сәбіз, сағат, сиыр, сүт, сабын, тікұшақ, түйе, тарақ, тышқан, тосап, тасбақа, тырнауыш, түлкі, торт, терезе, ұлы, ұшақ.